Адал істеуді сұрап жатырмын. Адал істеңіздер деп қайта айтуын білесіздер. Мен білемін, араларыңызда мемлекетшіл, адал кісілер көп, көбілеріңіз сондайсыздар. Сіздерге сенемін, сендім де, ешқандай жаңа ауыстыратын ойым болған жоқ сіздерді. Бірақ білесіздер, кеткен кісілерді де, олар уже сөзге көнбегеннен кейін кетті, өздерінің артынан былықтары бар. Сіздерге мен нақты айтқан болатынмын бұның бәрілеріңізге. Өткен нәрсені қалдырып, қазір жаңадан бастаңыздар жұмысты шын адал ниетпен. Бірақ өкінішке орай, сол айтылып жүргеннің бәрінде арамызда сатқындар бар. Айтқан сөзге, уәжге тоқтамай, жылдың өткен жылдан бері қаншама осы әңгімені тыңдап отырып, артымыздан пышақ тыққанмен бірдей. Профилактикалық шаралар өткізіп, түсіндірме жұмыстарын жүргізіп жатырмыз. Өзіңізде қанша айтасыз, аппарат жиналса да, бірақ енді көп көбі деген оның бәрін түсініп жатыр, бірақ араларымызда сол превентивті профилактиканы түсінбей жатқан әріптестер бар. Сол әріптестердің